ұлттық қауіпсіздік комитетінің Павладар облыстық филиалы синтетикалық есірткінің ірі көлемдегі өндірісін жою бойынша операция жүргізді бұл туралы арнайы мекеменің баспасөз қызметі хабарлады жедел әрекет барысында қазақстанда психотроптық дайындап оны тұмыды елдеріне таратуды жоспарлаған шетелдік азаматтар ұсталды тінту кезінде жүзгелге жоқ психотроптық заттар мен синтетикалық есірткі өндіруге арналған заманауи зертханалық құрал жабдықтар табылып тәркіленді қазақстан республикасының қылмыстық кодексінің 297-ші бабы үшінші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде